Университеттерге дәріс беріп жүрген осыншама жылдар бойына мен қаншама рет студенттер мен профессорлардан қайта мен мәсіхшілікке сене алмаймын дегенді естідім. Жарайды, неге? Өйткені сіз оны ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз. Әрі қарай олар сол баяғы әңгімесіне көшеді. Ал мен үшін бұл ең ақымақ мәлімдеме. Ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайтын нәрсеге мен еш сене алмаймын. Сосын мен, білесіз бе, сіз тіпті өз мәлімдемеңізді ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз деп айтам. Неге? Өйткені ғылым шектеулі. Ғылыми әдіс тек қайта қайталана беретін оқиғаларды бақылап қадағалау. Жиналған деректер негізінде гипотезаны эмпирикалық тексеру үшін ғана қолданылады. Мысалы, сіз өткен жұмада сағат 9:03-те философиядан өте қиын емтихан тапсырған студент екеніңізді ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз. Сіз соны ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз. Неге? Өйткені сіз оны қайталай алмайсыз. Мен тіпті сіздің сол емтиханның қайталанғанын қаламайтыныңызға да сенімдімін. Дегенмен сіз бақылауға алынатын, қадағалау жүргізілетін, деректер жиналатын орта арқылы да оны қайталай алмайсыз. Әрі гипотезаны эмпирикалық тексере алмайсыз. Ол ғылыми тұрғыдан тысқары. Тағы бір мысал. Сіз кәсіпкер адамсыз делік. Өткен жұмада сағат 11:02-де сіз өте қомақты сомаға коммерциялық мәміле жасап, оған қол қойып, нотариалды куәландырдыңыз. Ал енді соны сіз ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз. Сіз неге деп сұрайсыз? Өйткені сіз сол оқиғаны қадағалау жүргізіп, деректер жинап, гипотезаны эмпирикалық тексеріп бақыланатын ортада қайталай алмайсыз. Ол ғылыми саладан тысқары. Немесе, мысалы, сізді үй шаруасындағы әйел делік. Және сіз өткен миладты, яғни желтоқсанның 25-ін ғылыми тұрғыдан дәлелдеуге тырысасыз. 3 балалы отбасыңызбен және 3 досыңызбен сағат түстен кейінгі 2-де дастарханға жайғасып, неше түрлі дәмдеуіштермен пісірілген дәмді піскен күрке тауықты жедіңіздер. Ал сіз осыны ғылыми тұрғыдан дәлелдей алмайсыз. Неге? Өйткені сіз өткен жылғы миладта сағат түстен кейінгі 2-де отбасыңызбен, 3 досыңызбен жеген дәмді күрке тауықты қайталай алмайсыз. Сіз оны жан-жақты бақыланатын ортада, қадағалаудың астында, деректерді жинап, гипотезаны эмпирикалық тексеріп қайталай алмайсыз. Ғылыми әдіс өте шектеулі. Ол тек қайталанатын оқиғаларға ғана қолданылады. Мәсіхшілік сенімі мен Исаның қайта тірілуі ғылыми зерттеу саласынан тысқары.